Құрметті көрермендер, Маңғыстау облыстық Нұрмұхан Жантөрин атындағы Қазақ музыкалық драма театрының ғимаратында 28 қыркүйек пен 7 қазан аралығында болатын Мұхтар Әуезов атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық драма театрының спектакльдерін тамашалауға шақырамыз. 28 қыркүйек: Мұхтар Әуезовтің «Абай» трагедиясы, режиссері Есмұхан Обаев. 29 қыркүйек пен 3 қазан: Исраил Сапарбайдың «Қыз мұңы» лирикалық драмасы, режиссері Есімхан Обаев. 30 қыркүйек: Ғарифулла Есімнің «Таңсұлу» драмасы, режиссері Алма Кәкішева. 1-ші, 5 қазан: Тынымбай Нұрмағамбетовтің «Қожа Насыр Тірі екен» комедиясы, режиссері Оразхан Кенебаев. 2-ші, 4 қазан: Александр Володиннің «Қоштасқым келмейді» драмасы, режиссері Асқат Маемиров. 6 қазан: Медеу Сәрсекенің «Тендерге түскен келіншек» драмасы, режиссері Оразхан Кенебаев. 7 қазан: Рақымжан Отарбаевтың «Бейбарыс сұлтан» тарихи драмасы, режиссері Юрий Ханинга Бекназар. Басталу сағат 19.00-де. Келіңіздер, көріңіздер, театрда кездесейік.